Бүгінгі біздің өнім ол Aloe First өнімі, әр үйге қажетті өнім. Бұл барлық тері проблемаларына, тердегі шықпаларға, безеуге, бөртпелерге, аллергия кезінде сепсеңіз болады, қышмаларға, ісікті басуға, көгергенді кетіруге, улы жәндіктер шағып алып жатса, соған себуге, тамақ ауырып жөтел қоймай жатқан кезде жөтелге жақсы, ангина кезінде мұрынға себуге, шаштың түбін нығайтып, шаш түспеуге өте жақсы көмектеседі. Аяқтағы жағымсыз иісті кетіруге, сосын жаңа туылған нәрестелердің денесіндегі бөртпе, қызарулар кезінде осыны сепсеңіз өте жақсы көмектеседі. Стоматит кезінде ауызға сепсе болады. Теріні өте жақсы ылғандандырады, тыныштандырады. Көлемі өте үлкен, өте үнемді. Бұл алғашқы көмек өнімі. Әрбір үйде болу керек деп ойлаймын. Өте жақсы, құрамында алоэ бар. Осындай үлкен спрей күйінде келеді. Тапсырыс беру үшін төмендегі номерға хабарласыңыздар.